Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Менің атым сіздің Кавалерия Салауовна. Мен Алматы технология университеті, тағам өнімдері технологиясы кафедрасының ассоциацияланған профессоры, теория ғылымдарының кандидаты, доцентімін. Сіздердің назарларыңызға тамақ шикізатын өңдеудің физика-химиялық және биохимиялық негіздері пәнін оқытудың мақсаты мен міндеттерін, қарастыратын сұрақтары мен оқыту нәтижелері туралы ақпараттарды ұсынамын. Тамақ шикізатын өңдеудің физика-химиялық және биохимиялық негіздері пәні консерві өндірісі үшін өсімдік және жануар тектес шикізаттың химиялық құрамын, тағамдық және биологиялық құндылығы, құрылымы, технологиялық заңдылығын, өсімдік және жануар тектес шикізатты өңдеу кезіндегі химиялық, физика-химиялық, биохимиялық және микробиологиялық процестердің ағымының заңдылықтарын қарастырады. Тамақ шикізатын өңдеудің физика-химиялық және биохимиялық негіздері пәнін оқытудың мақсаты тамақ шикізатын химиялық құрамы туралы, шикізатты дайын өнімдерге дейін өңдеу кезінде болатын физика-химиялық процестердің жалпы заңдылықтары туралы білімді қалыптастыру. Тамақ шикізатын өңдеудің физика-химиялық және биохимиялық негіздері пәнін оқыту нәтижесінде студент тамақ өнеркәсібінде шикізатты өңдеу технологиясының теориялық негіздерін біледі, өсімдік және жануар тектес шикізаттың химиялық құрамын, тағамдық және биологиялық құндылығын, технологиялық заңдылығын сипаттайды, өсімдіктер мен жануарлардан алынатын шикізатты өңдеу кезіндегі химиялық, физика-химиялық, биохимиялық және микробиологиялық процестердің жүру заңдылықтарын түсіндіре алады. Тамақ шикізатын өңдеудің физика-химиялық және биохимиялық негіздері пәні бойынша дәріс кешені келесі тақырыптарды қамтиды. Тағамдық шикізаттардың түрлері мен қасиеттері, химиялық құрамы, ауыл шаруашылығы малдарының және құстардың ткандері, олардың химиялық құрамы мен функциялары, тамақ шикізаттарын өңдеу кезінде жүретін барлық физика-химиялық жылулық, салмақ алмасу, химиялық, биохимиялық, механикалық өзгерістер, технологиялық өңдеу кезінде тамақ шикізаттарында жүретін өзгерістер, яғни өсімдік текті шикізатты механикалық және жылу өңдеу кезінде жүретін өзгерістер және жануар текті шикізаттарда жүретін физика-химиялық және биохимиялық өзгерістерді қарастыру. Назарларыңызға рахмет.